Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире программа «Акимат Лайф» в студии Сайм Индике. Және әріптесім Диас Махамбетов. Армысыздар, құрметті көрермендер, Алматы арнасының тікелей эфирінде «Акимат Лайф» хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы қаласы Наурызбай ауданының әкімі Санжар Тоғай. Студиямызға қош келдіңіз. Здравствуйте. Уважаемые телезрители, напомним, у нас в студии сегодня аким Наурызбайского района города Алматы Санжар Тогай. Тема нашего сегодняшнего эфира – итоги социально-экономического развития района. Ваши вопросы гостю нашей программы вы можете задать в прямом эфире, дозвонившись по номеру 275-0102 или отправив смс-сообщение на наш WhatsApp 837-046-3333. Эфир нашей программы также транслируется на официальном аккаунте социальной сети Facebook. Вы там также можете оставлять свои комментарии. Жақсы. Санжар Әділұлы, студиямызға тағы да қош келдіңіз дейміз. Жалпы енді Наурызбай ауданы қаланың түрленіп көркейген жаңа Алматының бір бөлігі. Бұл енді кенже аудан болғанмен мұнда талай шаруалар атқарылып жатыр. Әсіресе осы жол мәселесін айтқан кезде, мынау Абай даңғылын ұзарту жұмыстарын айтпай кету мүмкін емес. Бұл түйткіл қала әкімінің жіті бақылауында. Жалпы осы Абай көшесін ұзарту жұмыстары қашанға аяқталады деп жоспарланып отыр? Осыдан бастайық. Рахмет сұрағыңызға. Әрине, бұл Абай даңғылы ең негізгі қазіргі таңда Наурызбай ауданын қала орталығымен қосатын ең ірі маңызды артерия болып табылатыны сөзсіз. Бұл жоспар бойынша осы жылдың аяғына дейін түгелімен құрылыс жұмыстары жалғасын табып бітіріледі деп жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда да көлік жүруге мүмкіншіліктері қазір көрсетілген, көліктер жүріп тұрады. Алайда мына Әуезов ауданымен қосылатын жерде Қарғалы өзеніне кішігірім көпір жұмыстары аяқталу шамасында қазіргі таңда осы бір аптаның ішінде бітсе, түгелдей Абай даңғылымен көлікті жүріп тұруына ашамыз деп жоспарлап отырмыз. Бір ғана мәселе бар, мына Ашымов көшесінің бойынан бізден соғылған үлкен көпірді аяқталды, бірақ сол көпірді іске қосуды біз осы келесі алдымыздағы жылдың басында аяқтаймыз деп, іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Сондықтан қазіргі таңда уақытша көпірдің астына біз 4 жаңағы бағдаршамдарды, светофорларды орнатып, тұрғындарға қолайлы болсын деп, сол жермен көліктерді жүргізу мүмкіншілік береміз. Жақсы. Жалпы ауданда қанша жол орташа жөндеуден өтті? Асфальттау мәселесі? Енді жол мәселетіне жалпы келетін болсақ, енді біздің ауданымыз үзді жаңа аудан болғандықтан бастапқы уақытта аздаған ғана пайызды көшелер асфальтталған болатын, қала тарапына мегаполисқа қосылғанда. Бұл 348 көше бар қазіргі таңда. Соның осы соңғы жылдары бүгінге дейін 85% түгелдей асфальттаудан өткіздік. Әрине, басқа да құрылыс жұмыстары жүріп жатыр қазірде бізде ауданымызда жаңағы инфраструктуралық даму болғандықтан, кәріз, су құбырлары жүргізіп жатқандықтан кейбір көшелерге әлі басталмаған асфальттау. Бірақ бұл мәселелерді алдыңғы жылда біз келесі жылдың алдымызда жылдарға жоспарларымыз түгелдей құжаттар дайындалған, бюджетпен қамтамасыз етілген, ол көшелерді 100% біз асфальттаймыз. Ал биылғы жылы біз 29 көшені орташа жөндеуден өткіздік. Бұдан былай 28 мың шаршы метр шұңқырларды жөндеуден өткіздік, басқа құдықтарды 180-ге жуық құдықтарды жөндедік. Сонымен бұрын соң болмағанына бау-бақша серіктестіктерін жолдарында жөндеп жатырмыз былтырдан бастап. Бұл жұмысты жалғастыратын боламыз. Осындай ақпарат. Жақсы. Говоря о дорожно-транспортной инфраструктуре, нельзя не сказать о строительстве арычных сетей. Да, в этом году, с начала года до сегодняшнего дня, как мне известно, арычная сеть растянулась на 9 километров. Это по 5 улицам. Скажите, это лишь малая часть, запланированная за этот год? Спасибо, Диас. Да, в текущем году мы завершили это. Вы говорите только о программе «Бюджет участия». Это где население самостоятельно инициировало такие проекты, чтобы обеспечить где-то арычными сетями в определенных участках, где жители сами изъявили, где бывали ранее подтопления какого-то рода. Да, такие участки у нас, где-то 5 улиц мы около 9 километров обеспечили по бюджету участия. Но в целом мы построили 89 километров арычных сетей в Наурызбайском районе за последнее время.
В настоящее время мы начали еще новые проекты, еще 34 улицы сейчас мы уже проводим арочные сети, они будут завершены где-то к марту, к апрелю. По трассологии сейчас мы определились. Эта работа продолжается, конечно, поскольку это сельские населенные пункты, арочными сетями необходимо обеспечить большое количество улиц. Поэтому и в следующем году по бюджету участия население изъявило желание, несколько проектов мы будем также реализовывать по строительству арыков. Спасибо. Хорошо. У нас есть телефонный звонок, давайте его примем. Здравствуйте. Вы в эфире, задавайте свой вопрос. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Жулдыза. Я живу в Шукла-Сити, возле Акимата. Вот скажите, на сегодняшний день благоустройство у нас еще не завершено. Вот как нам, жителям, через эту грязь приходить к своим домам? Скажите, пожалуйста. И потом уже зима, а у нас до сих пор газа нет. Ну сколько это будет продолжаться? Дайте уже, пожалуйста, задание подрядным организациям, что ли. Ну, уже мы устали. А благоустройство в чем выражается, неустроенность? Ну, у нас нет тротуаров, там вот после строительства до сих пор везде грязь. Угу. А это какой дом? Это Шугунов-Сити, микрорайон, прям возле Акимата. Спасибо. Спасибо за вопрос. Ну, спасибо за вопрос. Шугла-Сити у нас по заказу компании Timus Construction строительство было осуществлено. Начато было несколько лет назад, в текущем году в эксплуатацию ввели. Первые жители заселялись в конце апреля, где-то в мае. Поэтому действительно были вопросы с подрядной организацией в связи с тем, что и пандемия повлияла, и где-то, может быть, не совсем до конца были рассмотрены вопросы. По газу сейчас все вопросы решены. Аким города личное поручение дал, чтобы в течение месяца, это где-то две недели было, полностью 20 домов там построено в Шугла-Сити, новые дома. Были вопросы касательно газа, потому что не полностью заселен был жилой комплекс, и доступ к квартирам обеспечить было сложно. До сих пор есть такие вопросы, но мы поэтапно решаем. Из 20 домов, как мне известно, на сегодняшний день уже 8 домов полностью подключили газоснабжению. Остальные дома мы до 14 числа планируем завершить. Мы по графику уже с Казтрансгаз Аймаком определили. И с управляющей организацией, это КСК, которая сейчас временно осуществляет обслуживание этих домов. Поэтому по газу до 14 числа полностью вопрос будет решен. Что касается дворовых территорий, тротуары уже на 85% завершены. Мы вчера были на данном жилом комплексе, комиссионно смотрели. Там у нас предусмотрено, кроме тротуаров, освещение. Все столбы и лампы установлены уже по жилому комплексу. А также 4 объекта – это воркаут, спортивные и детские площадки. Они тоже полностью завершены. Да, конечно, мы признаем, что на первоначальных этапах, когда новое строительство, такие вопросы возникают у жителей. Поэтому поэтапно мы эти вопросы снимаем, таких каких-то глобальных вопросов, которые могут повлиять на жизнедеятельность самого ЖК, сейчас не отсутствуют. Ну и активно работает ваш аккаунт в социальной сети Инстаграм. Да, куда люди также могут обращаться? Да, безусловно, жители могут ежедневно обращаться, мы реагируем, если это не требует каких-то комиссионных выездов и изучения. Мы стараемся в течение часа-двух часов ответить и уже ориентировать заявителя или жителя, каким образом мы будем поступать для решения того или иного вопроса. Жақсы. Спасибо. Санжар Әділұлы, енді мынау халықты сапалы ауыз сумен қамту мәселесі де бұл бір өзекті түйткіл. Қала шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев үнемі осы ауданға өзі барып, осы су құбыры желісінің жұмыстарымен өзі танысып жүреді, бақылауда алады, бақылауда ұстайды. Жалпы осы су құбырымен кәрі желілерін жүргізу мәселесі қазір қай деңгейде? Енді сұрағыңызға рахмет. Әрине, Бақытжан Әбдірұлы біздің ауданға үш сапармен жиі келіп тұрады, әр апта сайын келеді. Өйткені енді бұл мына шетсіз қала бағдарламасын іске асыру бойынша бізде үлкен жобалар өте көп қазір іске асырылып жатыр. Сондықтан ол тек қана жаңағы мен айтып кеткендей жол мәселелері ғана емес, тек қана жаңа сіз айтқандай су және кәріз құбырлары, электр жарықтары, көшені сыртқы жарықтандыру мәселелері, электр желілері, басқа да көптеген инфраструктуралық мәселелер
шешетін сұрақтар көп, сондықтан қала әкімі оны өзінің қадағалауында ұстап тұрады. Өзі халықпен сөйлесіп, жиі сол көшелермен жүріп, халықтың мұңын тыңдап, сол мәселелерге көзқарасын салып, соны шешілу жолдарын бізге тапсырма беріп тұратын. Енді кәрізбен су құбырларына келетін болсақ, жалпы мен осы бірнеше жыл болды айтып жүргеніме, біз алдыңғы жылдар бұл түгел Наурызбай ауданының 70% халқы сумен қамтамасыз етілмеген болған. Тек қана 30% ғана жаңағы су құбырларынан, қалғандары мына біздің екі өзеннен жаңағы ескі совет өкіметінде салынған су желілерімен қамтамасыз етіліп келген. Бұның жеткіліксіз жаңағы өткізім пайыздары, сондықтан халық саны өсіп жатыр. Жаңа мен енді өздеріңіз білесіздер, қазір халық санағы өткен кезде біз бұрын енді тек қана статистика бойынша 130-ға жуық мың адам десе, қазіргі таңда тек қана тұрғылықты халықтың саны ғана 162 мыңға жуық болып тұр. Ал былай түгел тұрып жатқан халықтың қонақтарымен болсын, времянкада тұратындар бар, жаңағы тұрақты пропискада жоған. Ол бізде 230 мыңға жуық халық тұрады қазір Наурызбай ауданында. Сондықтан халық саны өскен сайын судың да жаңағы тапшылығы бәрі күнделікті өсіп жатады. Сондықтан біз алдыңғы жылдары үлкен жоба жасаған болатынбыз. Бақытжан әбдіжіттің жаңа қолдауымен бұл жобалар іске асырылып, қазіргі таңда 8 шағын ауданда бізде түгелдей су құбырлары мен кәріз құбырларын жаңадан төсеу жұмыстары басталып, 7 шағын ауданда бұл аяқталды. Тағы бір шағын аудан қалды, Қарағайлы деген, оны алдымыздағы жылда бастаймыз осы март айында, апрель айында. Оның да жобасымен бюджеттік қаражаты бәрі белгіленген. Сондықтан біздің енді жоспарымыз бойынша, бұдан басқа бұл құбырларды салудан басқа желілерді. Бізде екі үлкен жоба бар, бұл жаңа заманауи су сүзгілеу станцияларына водозабор дейміз. Бұл Ақсай өзенінің жағалауымен жаңа Қарғалы өзенінің жоғары жағында салынып жатыр. Қарғалы өзенінің жағалауындағын қазір биыл таңда бітіреміз осы желтоқсанда. Ол 95%-ға қазір бітіп тұр. Бұны неге айтып жатырмын? Өйткені мысалы бұрынғы таңда ол жерде 2000 кубтық қана жаңағы екі резервуар тұрған, оның біреу істемей тұрған, сонда 1000 куб суды жаңа халыққа берілетін болған. Ал қазіргі таңда ол жерде 8000 куб, біз мысалы 8 есе көп су беретін боламыз деп жоспарлап отырмыз. Ал Ақсай жағында бұның да жобалары мен қаржылары белгіленді. Бұны келесі жылы бастаймыз. Бұл да үлкен 16 гектарға салынатын үлкен станция болады. Бұл да біздің 5 ықшам ауданды сумен қамтамасыз ететін үлкен жоба. Ол жерде де жаңағы біз түгелімен екі жобаны қосқанда 34,5 мың куб суды береміз деп жоспарлап отырмыз. Сол осы жоба біткеннен кейін біз қазір түгелдей су жаңа желілерін бітіреміз. Кейін жаңағы екі станцияны бітіреміз. Сол кезде Наурызбай ауданы су тапшылығын түгелдей жойылады деп осындай жоспарлап отырмыз. Жақсы. Санжар Әділұлы бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қойыңыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Тоғай Санжар, сізге сұрақ қояйын деп едім. Қалқаманда 1800 орынға арналған мектеп салынды деп Инстаграмға жарияладыңыз. Мен қазір уақытта жұмыссызбын. Сол мектепке жұмысқа орналастырыңызшы, өтініш. Бас жағын естімей қалдық. Сұрағыңызды қайталайсыз ба? Қалқаман шағын ауданында 1800 орынға арналған мектеп салынды деп Инстаграмға жарияладыңыздар. Сол мектепке мен жұмысқа тұрсам, мен қазір уақытта жұмыссызбын, мұғаліммін. Түсінікті. Рахмет. Сұрақ түсінікті. Жақсы. Рахмет. Қазір енді сіз эфирге өзіңіздің жаңағы аты жөніңізді, телефоныңызды қалдырып кетсеңіз, бұл мәселені қарастырамыз. Енді мектеп мәселесіне келетін болсақ, біздің ауданымызда жалпы ақпарат ретінде айтайын дегенім, қазіргі таңда 4000-ға жуық тапшылық болып отыр, 4000 балаға жуық енді дефицит бізде. Соған осыған орай ауданымызда жаңа өзіңіз айтқан қалқаманда екі үлкен мектеп салынып жатыр, біреу 1800 орындық, біреу 1500 орындық. Сол екі мектеп осы біреуі жаңа 1500 орындық биыл бітіріледі. Екіншісін келесі жылдың 3-ші кварталында бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Енді ол мектепке де қазір жаңа мұғалімдерді жұмысқа орналастыру науқаны басталған кезде сізбен хабарласып жұмысқа тұрғызуға тырысамыз. Рахмет. Жақсы. К нам на WhatsApp номер редакции поступил вопрос от телезрителя.
Добрый день. Мы проживаем по адресу Нурузбаевский район, Таужилы, станция Коксай. Первый вопрос. Будет ли у нас проводиться водопровод? Второе. Провели уличное освещение, но оно не горит. Два вопроса. Угу. Ну, я хотел бы в целом сказать, что вот предыдущий вопрос разъяснял, что мы почти в 9 микрорайонах полностью проводим и водоснабжение, и канализацию. Есть определенные территории Наурызбайского района, которые в первоначальный проект, в первоначальный этап проекта не вошли. Ну, здесь надо с пониманием относиться, что мы не могли сразу весь Наурызбайский район 10 микрорайонов охватить, где нехватка воды. Сейчас у нас чувствуется, я говорил, что 70% населения сейчас у нас страдает от того, что от нехватки воды. Но независимо от этого, да, даже тот микрорайон, о котором сейчас идет речь, это где-то 24 улицы с западной стороны и с северной стороны еще где-то 5 улиц мы ранее не охватывали. Сейчас проект уже разработан, мы в следующем году, экспертиза есть, бюджетом обеспечена. В следующем году, дай бог, начнем и обеспечим тоже сетями водоснабжения и канализации. Такие микрорайоны у нас есть и немало. И в основном это касается тех садоводческих обществ, которые находятся немного отдаленно от магистральных сетей, которые мы построили в текущем году. Такие вопросы будут возникать и в будущем, но это решаемые вопросы. Можно будет в будущем к магистралям определенное количество домов уже подводить и поэтапно решать. Это не такие крупные проекты. Их можно реализовывать в любое время, после того, как мы уже магистральные сети построим. Жақсы. Санжар Әділұлы, көрерменіміз WhatsApp нөмірімізге аудио сауал жолдаған екен. Сұрағын тыңдайық. Экранға назар аударайық. Менің айтайын дегенім, Алматы қаласы, Наурызбай ауданы мекен, Алтын Бесік. Райымбек көшесінің бойында мынау 7-ші ауруханаға жетпей BI груптың құрылыс нысандары үй көтеріп жатыр. ЖК-лар. Енді осы өткен жылдан бері мынау құрылыстан шыққан КАМАЗ-дың бәрі тонна-тонна батпақты көшеге шашып кетеді. Ана дөңгелектеріне жабысқан батпақ көше күнде шаң болып атады Райымбек даңғылы. Оны сыпыру, тазалау мен әлек. Сол нысанға қанша рет экологтарға да әкімшілік жағынан да хабарласып та участковый да неттік, ешқандай ешкімге бағынбайтын бір нысан екен. Енді бүткіл халықты ана жерде көшенің батпағын көрсеңіз үлкен даңғыл. Енді олар салса ол коммерциялық құрылыс нысандары. Осындай аудио сауал жолдапты. Кешірім сұраймын, рахмет сұрағыңызға. Я бұл Бұл Гүлдер деген көпқабатты үйлер кешені, бұны BI Group компаниясы салып жатыр. Этап-этапмен 3 жыл бұрын басталған болатын, жыл сайын бірнеше үйді эксплуатацияға енгізеді. Енді сұрағыңызға рахмет, заңға бағынбайды деген әрине болмайды. Барлығында заң бірдей болу керек, шара қолданамыз. Қазір мен өзім осыны қолға алып, ертеңнен бастап, сөз жерге жаңағы кезекшілерді қойып, егер де осындай жалғасатын болса, заң бұзылушылықтар, біз бұған тиісті әкімшілік жазасын қолдап, болашақта қайталанбайтынына шара қолданамыз. Рахмет сұрағыңызға. Жақсы. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Сұрағын тыңдайық, байланысқа қоссақ. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойыңыз. Мен Ақжар шағын ауданынан хабарласып отырмын. Біздің Ақжарда өткен жылдан бері жолдың бәрі қазылып, су канализация жүргіземіз деп қазып тастаған біздің көшемізді. Соған біз енді болғаннан кейін жолға асфальт салып береді ғой деп ойлағанбыз. Қазір біздің көшемізде су да жоқ, жол да жасалған жоқ. Осы мәселе қашан шешіледі екен, соны сұрайын деп едім сізден. Жақсы, сұрағыңызға рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Енді Ақжар бойынша бұл біздің әрине бір осындай түйткілі мәселелер көп ықшам ауданның бірі болып табылады. Бұған да ерекше көзқарас қаланың әкімі өз көзқарасымен қарайды. Ақжарға да жиі келіп тұрады. Енді бұл Ақжарды айта кететін болсақ, 20-30 жылда ешқандай инфраструктуралық жаңа қамтамасыз етілмеген болатын.
Бұл бұрын енді жаңа дачылар болатын, қазіртан жаңа айттым, халық саны өсіп жатыр, сондықтан үйлердің саны да өсіп жатыр. Алына жаңа су құбырлары бұрынғы совет өкіметінде салынған. Енді жаңа айтқандай, біз былтырдан бастап, былтырдың соңынан бастап, биыл жыл бойы сол ақжардың түгелдей су құбыры мен кәріз құбырларын жүргіздік. Неге біз қазір оның барлық жолдарын салмай жатырмыз? Өйткені біз қазір халыққа уақыт бердік. Мына әр үйге кәріз құбырларына қосылу керек. Мына техусловие дейміз, соны алып, әр қай құдыққа жақын, әр үйге қандай ыңғайлы болады, жаңағы өздеріне соған қосылып, содан кейін ғана, өйткені біз қазір асфальт салып тастайтын болсақ, кейін қосылған кезде қайтадан сол асфальтты көтеріп, қопарып, кейін ертең тағы да осындай түсініспеушіліктер болады. Оны да қаржылайды, біз бекер жаңа қаржыны шаша алмаймыз. Сондықтан мен халыққа түсіндіріп жатырмын, қазір де осы эфирмен пайдаланып түсіндіргім келіп тұр. Түсініспеушілікпен қараңыздар. Бұл әрине жаңа қырқына шыдап біріне шыдамайды дегендей, сондай 30 жыл болмай, 30 жылда түк болмаған болмай, қазір осының бәрін өткізіп жатқан кейін жарықтандыруды да өткізіп жатырмыз. Жаңа мен айттым, жолдар туралы айтқан кезде, Ақжарда біз 86 көшеге жоба жасадық асфальт бойынша. Келесі жылы түгелдей осы кәріз құбырларын бітірген кезде, елдің бәрі қосылған кезде, түгелдей Ақжарды 86 көшесіне асфальт жүргіземіз. Сонда мен ойлаймын, бұл сұрақтардың бәрі ертең ұмытылып кетеді. Өйткені Тастыбұлақта да осындай әңгіме болған былтыр. Халықтың бәрі жаңағы наразылығын айтып, осылай қазып тастадыңдар, не свет жоқ, не жол жоқ деп. Сол кезде түсіндірген болатынбыз, біраз шыдаңыздар, бұндай болады енді, бұл производственный дейміз, жаңа техникалық ақаулықтар бойынша. Жаңа өз проектінің 2 жыл мерзімі бар, халық енді шыдамайды ғой, 1-2 айда бітетін зат емес, кейбіреу түсінеді, кейбіреу түсінбейді, бірақ енді біз өзіміз обязаны енді жаңа түсіндіруге. Сондықтан Тастыбұлақта да бүгін бітті, бәрі жап жақсы, қазір свет те жанып тұр, дала жарығы да бар, көше шағым жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, біраз шыдамдылық білдірсеңіздер, келесі жылы сіздер де осындай жақсы жолдармен жүріп, жаңағы түгел сыртқы жарықты бәрін орнатып береміз. Жақсы, рахмет. Район активными темпами застраивается, именно растет большое количество, сейчас возводится новых многоквартирных жилых домов. И тем не менее, как обстоят дела с обеспеченностью населения жильем? Ну, что касается строительства многоквартирных жилых комплексов, ну, Наурызбайский район, поскольку он и новый район, и земель пустующих частных собственностей у нас много было на момент присоединения к городу. И он до сих пор остается инвестиционно привлекательным, особенно для строительной отрасли. Поэтому, и если коротко говорить, даже в этой части у нас статистика показывает, что относительно и прошлого года, и тех годов, ежегодно у нас объем инвестиций непосредственно в строительную отрасль возрастает ежегодно. Даже в этом году этот показатель около 128% ИФО у нас составляет. И 84,6 миллиардов уже только в текущем году у нас инвестиций частных привлечено на строительство. Ну, что касается строительства жилья, то на территории района сейчас строится 18 жилых комплексов на разных дислокациях, в том числе самые крупные – это вот компания «Казахстрой», потом далее идут компания «Базис», компания «BI Group». И здесь, конечно, есть такое непосредственно жесткое решение главы города было принято не так давно, что эти компании должны обеспечить, во-первых, если строят жилье, то должны 100% обеспечить социальными объектами данные жилые комплексы. То есть предусмотреть школы, детские сады и другие социальные объекты, потому что население растет. Я вот ранее говорил, что около 4500 дефицит у нас ученических мест, а детям некуда ходить в школу, а дома строятся. Поэтому есть решение, дома будут строиться только тогда, когда будут обеспечены социальным объектом в этом инвестиционном портфеле. Поэтому сейчас уже мы за 10 месяцев ввели в эксплуатацию только по Наурызбайскому району, это, если мне не изменяет память, около 600 тысяч квадратных метров, 641 тысяча квадратных метров жилья, это где-то 2818 квартир, точнее говоря.
уже введено, и в прошлом году эти показатели были, ну, немного больше. Там где-то мы 700 тысяч квадратов ввели и 6 тысяч квартир. Ну, спросом пользуются, да, это? Спросом, безусловно, пользуются, потому что у нас эконом-класса жилье. Mm-hmm. Как вы знаете, жилье делится на 4 категории. У нас вот именно первую-вторую категорию эконом-класса жилье. И, соответственно, и ценовая политика очень доступная для населения через вот ПАСЫ банк. И более того, более 1200 квартир в текущем году это по госпрограмме, по непосредственной программе города для Алматы-Жастары у нас было построено. Это в Алма-Сити, и сейчас идет распределение этого жилья для молодежи. Жақсы. Сұраныста көп дейсіз қой? Да, сұраныста өте көп. Байланысқа шыққан тағы бір көрімен бар екен. Сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Мен Құрамыс шаған ауданында тұратын едім. Бізге Құрамыста су кәріз жүйесін жасап беріп отыр. Рахмет. Бірақ та мен тұратын Қамбар батыр көшесінде кәріз жүйесі мүлде жоқ. Он шақты көшелерімізбен біз канализация дегенде отырмыз. Осы кәріз жүйесіз отыра береміз бе? Осы мәселені шешіп бересіздер ме? Рахмет сұрағыңызға. Енді Құрамысты айтатын болсақ, біз енді бұл жаңа 7 жобаның басында екінші этаппен бастаған шағын аудан болатын. Қазір таңда түгелмен 100% бітті. Кәрізде су құбырлары. Бұдан кейін Құрамыстан жоғары Қарағайлы деген шағын ауданды келесі жылы бастаймыз. Бұл жаңа су сүзгілеу станциясымен қосылатын, бірақ не қалды шағын аудан, соны келесі жылы бітіреміз де, бүкіл су желілерін кәрізді жаңа су станциясымен қосып, сіздерге сумен қамтамасыз еткіземіз. Бірақ бұған қарамастан, қазір осы су желілерін бұрынғы салынған жаңа су құбырларын су сүзгілеу станциясына қосамыз. Уақытша бұл бірінші, екінші 90-ға дейін келесі жылдың. Бірақ Қамбар батыр көшесі бойынша, егер де сіз болдыңыз ба, жоқ па, қала әкімі өзі барған болатын сол көшеге, мына күзгі уақыт сентябрь айында, сол кезде тұрғындар шығып көшеге қала әкімінің өзіне осы шағымдарын айтқан болатын. Бұл жерде енді үлкен көше емес, тек қана бір 10-12 үй ғана бар. Қосылмаған, мұнда енді үкімет тарапынан ешқандай тосқауыл болған жоқ бұл үйлерге суды жүргізу. Тек қана мына көршілердің өздері, мына ол орысша айтқанда тупиковый көше дейміз, соны өткізуге қарсы болып, жаңағы өздерінің мына жер телімінен огород дейміз ғой, сөйін өткізбеуге, өткізуге қарсы болған болатын. Кейін біз бұл сервитут мәселесі бойынша жаңағы Алматы қаласы әкімінің қаулысын шығардық. Бұл қаулы бойынша бұл жұмыстар басталды. Қазір егер де көрген болсаңыз, біз сол басында қазып келдік, енді әр үйге қосу жұмыстары қалды. Бұл мәселе қиын мәселе емес. 10 үй ғана бітіріп береміз. Сусыз болмайсыздар. Кәріз жүйесінде бәрін қосып береміз. Жақын арада. Есть у нас звонок от телезрителя. Давайте его примем. Здравствуйте. Вы в прямом эфире. Задавайте свой вопрос. Добрый вечер. Добрый вечер. Обращаюсь к жителей микрорайона Шугла. Мы сейчас видим, что активно идет работа по строительству сетей. Но когда будет восстановлен асфальт? Уже зима, уже снег. Опять на лето останется? Или можно ускорить? Спасибо за вопрос. Касательно Шугла, у нас там где-то на, если я точно сказать, 16 улиц мы сейчас строительные и монтажные работы ведем по воде и водоснабжению и канализации. Это компания «Толагай». Почему затянулся вопрос? Ну, затянулся как? Проектные сроки не нарушены, только мы форсировали, чтобы в течение года завершить, но законодательно они имеют право, в принципе, переходящий проект и в следующем году завершить. Но по сетям все работы полностью завершены. Единственное, вот, вы задаете вопрос касательно асфальта, но здесь почему сроки немножко были поджаты, поскольку жители сами изъявили желание откорректировать проект на некоторых улицах, где уже ранее были за собственные средства новые сети построены, а были некоторые улицы, где трассология не предусмотрена. Поэтому мы меняли, и определенное количество времени, это несколько месяцев, мы на корректировку потеряли, но
Несмотря на это, работы 100% завершены. По асфальтированию работы остались, это переходящий проект. Мы, как только будут погодные условия весной, сразу начнем асфальтирование этих микрорайонов. Но категорично сейчас там проблемы были только на 8 улицах. Это вот как Таргап улица и другие. Мы с вами, с жителями ходили там, непосредственно актировали. Жители предлагали, какие участки дорог мы можем временно сейчас инертными материалами подсыпать, как вот мы в Тастублаке это делали. Но здесь ситуация немножко легче, поэтому подсыпка очень плотная осуществлена. Поэтому я думаю, что если будут проблемы, мы будем в зимнее время помогать, будем это чистить, подсыпать инертными материалами, щебенками, ШГС. И если у меня просьба потерпеть, и в ближайшее время, весной, мы уже начнем асфальтирование. Спасибо. Жақсы. Санжар Әділұлы, біздің хабарымыздың аяқталуына да аз ғана уақыт қалды. Дегенмен, WhatsApp нөмірімізге келіп түскен сұрақтарға кезек берейік. Сәлеметсіздер ме, Наурызбай ауданында жуық арада мектеп салына ма, салынса, қай жерде жоспарлануда деген сұрақ. Жалпы енді өзіңіз жаңа Қалқаман ауданында. Қалқаманда екі мектептің құрылысы басталды. Біз биыл 186 мектепке Ақжарда да үлкен жаңа пристройка дейміз, 600 орындық пристройканы жасадық. Бірақ бұған қарамастан мен жаңа айттым, тұрғын үй кешендері көбейіп жатыр бізде. Сондықтан қала әкімінің шешімі бойынша жаңа мен айтқандай әлеуметтік объектілер болмаса, тұрғын үй кешендерін салуға болмайды деген шешім бар. Сондықтан қазір салып қойған тұрғын үй кешендерін жаңа компаниялар осы шешіммен келісіп, қазіргі таңда Қазақстрой компаниясының өзі 3 мектептің құрылысын бастап кетті. Енді бұл әр деңгейде үшеуде, біреуін бір ай бұрын бастаған, біреуін екі ай бұрын бастаған. Бірақ жоба бойынша келесі 42 айына дейін осы мектептерді тапсырамыз деп жоспарлап отыр. Бұдан бұлай жаңағы BI Group компаниясы Гүлдер, жаңағы бауырымыз сұрақ қойған жерде КамАЗ-дар жүреді деген. Сол компанияда қазір жоспарлап жатыр жел телімдерін сатып алып, және де базис компаниясының өзінің жекеменшік жер телімі белгіленген 1-2 гектар жерін өздері осыған бөліп, бұлар да соның құрылысын бастап жатыр. Бұл тек қана мынау әкімшілік ғимараттардың айналасындағын айтам. Ал басқа бізде де үлкен жобалар бар. Генплан бойынша қазіргі таңда ең алдыңғы уақытта біз жаңа 11 мектеп салуды жоспарымызда бар. Наурызбай ауданында. Жақсы. Санжар Әділұлы, бізге берілген уақыт өз мәресіне де жетті. Студиямызға келіп, хабарымызға қатысқаныңыз үшін сізге мыңда бір алғыс. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Рахмет, сіздерге де сәттілік. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермендер, осымен эфиріміз аяқталды. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы қаласы Наурызбай ауданының әкімі Санжар Тоғай болатын. Ал біз сіздермен хабарымыздың келесі сандарына дейін қоштасамыз. Всего доброго, до встречи.